Абай Құнанбайұлы, қазақтың бас ақыны. Қарқаралының аға сұлтаны Құнанбайдың екінші әйелі Ұлжаннан туған. Болашақ ақын ел анасы атанған әжесі Зеренің аңыз ертегілерін естіп өскен. Ибраһимді Абай деп атаған да әжесі болады. Ауылдағы Ғабитхан молдадан сауатын ашқан соң 10 жасында Ахмет Риза медресесінде араб, парсы тілдерінде білім алады. Абайдың өзгелерден алғырлығын аңғарған әкесі 13 жасында ел ісіне араластырады. Қоңыр көкше еліне болыс болып, әділдік тарасын тең ұстайды. Алайда үстінен оязға жалған арыз айтушылар көбейеді. 1885 жылы Абайдың төбе билігімен Семей қазақтарына 93 баптан тұратын заң ережесі әзірленеді. Осыдан соң 16 атқамінер Абайға қарсы дұшпандық әрекетке сөз байласады. Егде тартқан шағында әкім қара биліктен, атқамінерліктен іргесін аулақ салып, шығармашылықпен ғана шұғылданады.